Кейіп қанға дейім кен? Теспеші, оригинал. Оригинал қымбат тұра ма? Е, қымбат тұрады. Мен Ербол ағыға ставка түгіге көмектес жүріп, ал олы болса, маған ақша беру жүр. Сен жынсың ба ставка түгіге болмайды ғой? Мен түгі жүрген жоқпын ғой. Мен жайғаны Ербол ағыға кімітат, соны айтам, болды. Сонда да адал еңбекпен ақша тапқан дұрыс. Бұны гаишниктің баласына нестеген бір түрлі екен. Ербол ағы мен айтқан ставкілерді өзі басқа адамдарға сата бастады. Жәнік, бүгін Манчестер Сити мен Арсенал ойнайды. Қайсы ұтады деп ойлайсың? Ман-Сити. Ман-Сити. Түсінбедім. Манчестер Сити. Манчестер Сити. Манчестер Сити. Бұндай ақшаны өмірімде екінші рет ұстап тұрым. Біріншісі 5 жасымда болған. Жыбы. Жәнібек деген сен бе балам? Мынандай түрлерден жылы сөз естуге 103 коэффициент беріп тұр. Значит, мен қадалдым. Я, мен. Алсыз кіміз? Мен? Осы райондағы букмекерлердің орталығының бастығымын. Айтайыңыз. Айтқанда, сені футболдан есепті жақсы білет дейді. Ой, жай, сәйкестік қой. Сенің сол сәйкестігінің кесірінен менің букмекерлігім қазір қаншақшы жоғалтқан білесің ба? Қысқасы, осы райондағылардың бәрі көп ұтып кетті. Ертеңнен бастап, олар ұтылу көріп. Әйтпесе, тыңдап ал, балапан. Басыңда үлкен проблема болуы мүмкін. Ағаң дұрыстап танып ал. Ұқтың ба? Дұрыс жүр. Негізі менде итак проблемасы күн өтпеген. Бірақ мұна проблема, шынымен проблема. Бұл үшін проблемадан проблема жасап алған сияқтын. Олмаған, енді сенде проблемалар олар. Кетті, кетті. Өшім, өміріңді ставкі етіп көнесе. Е, абайлы қадылқа жоғын. Есен, мен саған қанша рет айтам, мен тігіп жүрген жоқпын. Ой, білем, мен саған айттым ғой бар. А, бұл проблемадан шығатын бірақ қана жол бар. Өшім, сен түріңді өзгертеміз. Басқа паспорт жасатамызда сен басқа елге жібереміз. Сен мұнда келмейсің, ата-анаңды да көрмейсің. Құмаш, Есен, менде бір ой бар. Мен енді келесі матчтың шотын өтірік айта салам. Сосын барлығы қадалып қалады, а? Бе, олай да болады. Кеттік өмірді. Значит, мен енді келесі матчтың шотын. Қызымға, не істеп отырсың? Санжарды дойбыдан ұту үшін дайындалып отырмын. Біз онымен 1000 теңгеге бәстестік. 1000 теңге? Аман есте өлтіреді ғой. Ақша тігіп ойнағандарыңды. Көңіл көтеру үшін бұл солай ойнасаш, қызымға. Ой, Санжармен ойнасаң, керісінше көңіл күйің түсіп кетеді. Жеңіліп қалсаң, одан ылғи мазақтай береді. Сол үшін осы жолы оны қалай ұтуым керек. Сен былай істе. Сенің оған қарсы тактикаң болу керек. Түсініп тұрсың ба мен? Сен онымен күнде ойнайсың ғой, ә? Қалай жүретіндерін, жүрістерін бәрін жаттап алған шығарсың. А, ол ылғи биге шыққысы келеді. Міне, көрдің ба? Дұрыс айтасыз. Биге шыққан кезде так, биге шыққан кезде так еткізіп жеп отырасың. Сөйтіп жеп кетесің. Дұрыс айтасыз, рахмет бап. Айтпақшы, 1000 теңге бересіз ба? Не үшін? Мен жаңаған айттым ғой, Санжармен 1000 теңгеге бәстесім деп. Қызымға сен, өзі жеңіліп қалдың ғой.
жеңіруге дайын тұрсың ғой сен. Сен егер жеңем деп ойнасаң, менен ақша сұрамас едің сен. Ең бастысы жеңіске ұмтылу керек. Түсіндің ба, қызымка? Сәттілік саған. Үй жаным. Папам осындай сәттерде әртүрлі мотивациялық сөздер айтып құтылып кетеді. Бірақ сол мотивацияларын өз өміріне де қолданса ғой. Папа? Маған футбол ойнағанға бутсы алып беріңізші. Ато мектепте туфлимен ойнаған, я? Бутсы? Эй, Абылайхан бар ғой, 13 жасында қолынан найза алып жауға шапқан. Ал Абай атаң болса 13 жасында білім алып, ел ісіне араласқан. Ал сен деген 15-ке келіп алып, бутсы деп қояды ғой маған. Бір бутсыға бола Абылайхан мен Абайды айтып берді. Ертең машина алып бер десем, бүкіл тарихты ақтаратын сияқты ғой. О, қазақта керемет мақал бар. Әнісі бардың тынысы бар деген. Менің тынысым кен. Бүгін Ербол ағам тынысы тарылатынын білмейді ғой. Әдейі ұтылатын жауап айтқанды да білмейді. Жалпы бұл кісі көп нәрсе білмейді. Бүгін Манчестер Юнайтед жеңе ма, жеңеле ма? Бүгін Манчестер жеңіледі, ЦСКА ұтады. Қалайша? ЦСКА-дан жеңіледі деп отырсың ба? Олар жақсы ойнайды ғой. ЦСКА ұтады. Жай ғана Манчестер Юнайтед ұтылады деп тігіңіз болды. Жарайды. Мен онда клиенттерге хабарласа берейін. Мен де ауруханадан ертерек орын ала берейін. Ертең қиын күн болайын деп тұр. Мен құмар ойынды қояйын деп жатқан кезде әкем керісінше енді бастайын деп жатты. О! Ерболжан, қалай? Сағынып кеттік қой сені. Ерболаға папамның бұндай түрін мамама құда түсіп келгенде ғана көрген. Жезеке? Мен саған қарап таң қалыппын. Сен бүйтіп маған қарап күлмейтін едің ғой. Қойшы тегі. Қатырасың сен де. Не ғой? Ерболжан, сен ана футболға ақша тігіп отырып жүр дейді ғой, иә? Иә, анда-санда тігіп отырып жүрген жайым бар. Маған да тігіп отырып берші, ақшадан жаман қиналып кетті ме? Жарайды. Ертең как раз Манчестер Юнайтед ұтылады деп деген. Йо, біз ұтамыз ғой. Ұтамыз. Болды. Тек қана Ләскаға айтпаш. Ләскаға? Иә. Жүзеке қызықсыз ғой. Туған әпкеме қалай өтір қайтам. Бір апта үйден тамақ ішесің. Тамақ? Иә. Келістік. Келістік па? Келістік. Тамақ ақша, тамақ ақша. Тамақ ақша, тамақ ақша. Жазып қояйын. Жазып қой. Жаз. Талғат. Ұтады де. Манчестер Юнайтед. Жоқ, ол Манчестер емес. Ұтады деші. 10 мың теңге. Өзің білем ғой. Мына феніңді алайыншы. Менікі что-то істемей қалды ма? Ала бер. Ләззат, сен Ерболдың ақша тауып жүргенін білесің ба? Білем ғой, бір ойынға тігіп ойнап жүр ма, бірдеңе істеп жүр ғой әйтеуір. Сен оның ұтуына кімнің көмектесіп жүргенін білесің ба? Кім? Сен білесің ба не? Білмейсің ба сен? Білмеймін. Сенің ұлың Жәнібек. Оны кім айтты саған? Ойбай, Ләззат, жыбы Жәнібек десең бүкіл район біледі ғой. А? Иә? Сен шынымен білмейтін бе едің? Ол оңбағанды бар ғой, мен үйге барып бытышын шығарам. Не істеп жүр ол, қайдан? Енді точно ауруханадан орын ала беру керек. Кекіліңіз қалдыра берейін басылай. Болды онда. Мінекей, бүгін 73-ші квартира тұрғындары арасында дойбыдан Ақтық Мәре. Ақтық Мәреде сайысатындар Санжар және Айзере. Бұған дейінгі ойындардың барлығында Санжар жеңіске жетсе, осы жолы әзере мықты дайындықпен келіп отыр. Себебі ойынға бақандай 2000 теңге тігілген. Ендеше сайысты бастаймыз. Дайынсың ба? Дайынмын.
Санжар әдеттегі екі жеппеге шығуды көздеп отырған сияқты. Бірақ Айзере оған берсер емес. Йо, мен жеңді, мен жеңді, мен жеңді, әкел ақшамды. Бермеймін ақшамды. Сен арам ойнайсың ғой? Арам ойнаған жоқпын. Арам ойнадым. Ойнаған жоқпын. Ойнаған арам ойнадың ғой? Не болды? Санжар дойбыдан жеңіліп қалды, маған 1000 теңгесін бермей жатыр. Сен не, ақша ойнап жатсыңдар ма не? А? Естерің дұрыс па сендердің барлықтарыңның? Мен де ставкаға тігіңдер онда. Кешке сөйлесем сендердің барлықтарыңмен көрсетем. Міне бүгінгі ойын өте қызық өткен сияқты. Бірақ кешке бұдан да қызық болайын деп тұр. Сіздермен бірге болған Қабиденов Ермұрат, жеңісті күндер көп болсын. Мен вообще бір нәрсені түсінбей тұрмын да. Сендер білесіңдер ғой, мен құмар ойынды ұнатпайтынымды. Тем более ақша тігетін ойынды. Еще қоймайсыңдар. Барма араларыңда түсіндіретін адам? Талғат. Санжар. Жәнібек. Айзере. Мүмкін сен түсіндіресің? Мен дойбыдан ұтылып қалып едім, Санжар мен мазақтап қоймай қойды. Сосын мен онымен ақшаға бәстестім. Ақшаны қайдан алдың сен? Пападан. А, папаң берді ма саған ақшаны? Вот. А қызың? Не қызың, не қызың? Мен оны ұтсын, көрсін, қуансын деп бердім немене. Жай бере салып түйсін. А сен сонда не? Санжарды ұтылсын дедің ба, ол да сенің балаң ғой? Иә, бүгінгі күннің басты кейіпкері жыбы Жәнібек. Естуімше сен де ақша тігумен айналысып жүр екенсің ғой. Алтынды қашан ұрлайын деп жүрсің? Мына үйді қашан тігесің? Мен тігіп жүрген жоқпын. Жай Ерболаға футболда кім ұтатынын айтам. А сен вообще айтпа. Бұл ісіңді тастамасаң, мен сен мойныңды үзем. Мен ұш тастап кеткем. Сол үшін бүгін Ерболаға Манчестер Юнайтед ұтылады деп өтірік айттым. А сен ставка тігесін үші өтірік айтасың ба? А? Я сен өтірік айттың мен Манчестер ұтылады деп? Иә. А сен нең бар? Мен сол Манчестер тіктім ғой ақша соған. А? Қашан? Қашан болғанда не ғой? Кім Ербол? Тік беремін деді, тігемін деді. Ай, мен саған айтайын дегенім соны бар ғой. Жоқ, Талғат, қанша тіктің айтшы? Ой, азақ! Қанша? 10 мың. Сендердің вообще бастарың істемейді екен ғой? 10 мыңды свет пен газға төлемейсің ба? 2 ай болды ғой төленбегелі. Мен төлейін деді, қоңырау ғой құрттығында. Папам егер светті төлесе, ақша отпайтынын біледі. Футбол нешеде? 8-де. Бар Ерболға жауабын айт. Нағы отсын басы ше? Бар дұрысын айт. Шындықтай ду керек адам деген. Өлтірем мен сендер, түсініңдер ма? Өлтірем. Алло, Нурик, қалайсың? Бүгін Манчестер ұтатын бол. Ставкаңды соған тез арада тігіп жарай ма? Дамир, қалайсың? Манчестер жеңейін деп жатыр. Тез арада бол, ставкаңды ауыстыршы. Манчестерге қой. Кейін хабарлап айтам, түсіндірем. Анара, қалайсың? Манчестер Юнайтед жеңейін деп жатыр. Ставкаңды тез арада соған тігіп. Алло, Әбітай көке, Манчестер жеңетін бұл. Иә, Манчестер жеңет, апама сәлем айтыңыз. Мамамның футболды осылай беріліп, қарап отырған бірінші рет көру. Тамаша шабуыл шабуыл қалып қалып. Ара, ұста, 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 ұста. Және қақпа бағанына тегін топ. Менің алдағы бір сағаттық ғұмырымды болжау қиын. Себебі мамам соңғы рет осылай жынданғанда әкем шкафтың есігін жөндеп, жаңа раквина жасап, тоқалалы ойыны мәңгілікке бас тартқан. Егер сен құмар ойындар ойнап жүрсең, дәл қазір тоқтатқаның жөн. Ал мамамды тоқтату, енді тым кеш.